күн ұясына қонатын сәт. Қалықтаған қаз бауыр бұлттар да көп емес. Кенет ұшақта отырған жас фотограф Дәмір Өтегенге президентті осы сәтте суретке түсірсе ғой деген ой келеді. Протоколдың тәртібі бұған рұқсат бермейтінін іштей түйсінсе де, жауапты мамандарға бір ғана сәттің не үшін керек екенін түсіндіреді. Бұл елбасы Сочиге жасаған сапарын аяқтап, ұшқалы тұрған кез. Тәртіп бойынша біз ұшаққа алдын ала келіп отырамыз. Сол кезде күннің батуы мен президент ұшаққа мінетін сәттен бір сәйкестікті байқадым. Кәсіби тілмен айтсақ, режимдік түсірілім, бірақ сыртқа шығуға болмайды. Ақыры өз ойымды жауапты мамандарға айттым. Олар рұқсат берді. Президент келген кезде далаға жүгіріп шығып, елбасы трапқа көтеріліп, қол бұлғап тұрған сәтінен 1-2-3 кадр жасап үлгердім. Сосын қайта ішке асықтым. Санаулы секундтар ғана болды. Сурет қанша асығыс түсірілсе де, оның композициясын алдын ала ойластырғандықтан сурет өте сәтті шықты. Президент және нөмір бірінші борт. Кезекті сапар. Келіссөздер мен кездесулер күтіп тұр. Алда 4 күндік сапар, 7000 шақырымдық жол. Президент Душанбеде ұжымдық қауіпсіздік шарт ұйымының саммитіне, іле Сочиде Қазақстан мен Ресейдің өңіраралық ынтымақтастық форумына, сосын Атырауға арнайы ат байлап, аймақтың дамуына қатысты өтетін кеңеске қатысады. Жауапты маңызды шаралардан мазмұны бөлек, сурет түсіру үшін сапарға алматылық жас фотограф арнайы ілеседі. Бір жағынан сіз байқасаңыз, үш іс-шарада бірін-біріне қатысы жоқ. Үш бір жағы қауіпсіздік, екінші жағы Ресеймен қарым-қатынасты оңтайландыру, үшіншісі біздің өзіміздің өңіріміздің дамуы. Төрт күн ішінде үш іс-шара бірін-біріне құсамайтын, бірақ өте маңызды шаралар өтті. Дамир фотокорреспондент төртінші күні маған келіп күліп айтты, мен осындай жұмыс кестесін елбасы жұмыс істейтін мен ешқашан да сенбеуші едім деп айтты. Осыған қатты таң қалды. Президенттің жұмысын жанында жүрмеген соң жалпақ жұрт жете түсіне бермейді. Бірақ елбасы да етпен сүйектен жаралған жан. Соған қарамастан елінің ертеңі, халқының қамы үшін ертелігеш жарға құлағы жастыққа тимей, жауап сауабы зілбатпан міндетті, мінсіз атқару екінің біріне бұйыра бермейтін жауапты іс. Ұшақ ішінде президент жұмыс кездесулерін өткізді. Сол кездесуден жауапты адамдар шыққан сәтте есік сәл ашық қалды. Сол саңлаудан мен елбасының терезеге қарап тұрған сәтін байқап қалдым. Оны қалт жібермей фотоға түсіріп алдым. Кейін біз ұшып келген соң мен елбасының төртінші шөбересі дүниеге келгенін естідім. Сол күні елбасының төртінші шөбересі дүниеге келген күн, осы суретке қарап, мен іште өзімді ойлаймын ғой, елбасы қуанышты сәттері де осы жол бойында өтетінде шығар. Бір жағынан, екінші жағынан іштей қатты қуанып жатса да, оны сырттай көрсете алмайтын да шығар елбасы. Сондықтан осындай кесте, осындай жауапкершілік үлкен еліміздің қамын ойлап, еліміздің осы одан әрі қалай дамуына серпін салам деп ойлайтын кісілер осындай қарапайым қуаныштан да тыс болатын да шығар деп ойлауға болады. Тосыннан түсірілсе де, әр суреттің астарында таным мен тағылым жатады. Ал ертең сол тағылым тарихқа айналады. Президенттің көптеген еңбектері мен фотолары Назарбаев орталығында сақталған. Орталыққа келген еліміздің әр азаматы сол тарихи суреттерге куә болған сәтте елдің өткені мен жеткенін ой елегінен өткізіп, өздеріне өмірлік азық болатын тағылым алады. Елбасының фотолары арқылы, елбасының жаңағы кездесулері арқылы басқа елдің президенттерімен, басқа елдің жаңағы басшыларымен, сонымен қатар жаңағы өзіміздің елімізде өткізілген үлкен партия съездері, немесе үлкен жиналыстары, кездесулері, немесе кейінгі жылдары өтіп жатқан ОБСЕ мысалы, бізде өткен үлкен дүниежүзілік жарыстарымыз мысалы Азиададан бастап, солардың барлығы суреттер, ал әрбір суреттің артында, әрбір кездесудің артында үлкен тарих жатыр. Үлкен еліміздің тарихы жатыр. Тәуелсіздік жылдары мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев ішкі саясатта ең алдымен саяси тұрақтылықты қамтамасыз етті. Экономиканың өсу қарқынын еселеді. Халықтың тұрмысын түзеп, еңсесін көтерді. Қазақстан қазіргі таңда әлеуметтік-экономикалық даму индексі бойынша Еуразиялық құрлықтың жарық жұлдызына айналды.
елбасының ішкі саясаттағы бастамаларының ең бастысы әрі әлемді таңғалдырғаны арқа төсінен Астанадай ару қаланың бой түзеп түлеуі аңызға бергісіз ақиқат екені рас. Елбасы сол 7000 шақырымнан кейін 18 тек қана ресми кездесуден кейін қайтып келе жатқан кездегі сүреті елбасы менің ойымша ол сүретте Астанада қандай шаралар болатын, қандай жоспар бар екен, осы іссапардың қорытындысы бойынша соның бәрін ойлап келе жатқан сияқты бір сүрет болды. Президенттің жанында 5 жыл кеңесші әрі баспасөз хатшысы, қазірде еліміздегі ең іргелі салалық министрлікті басқарып отырған ақпарат және коммуникациялар министрі Дәурен Абаев елбасының еңбекқорлығын ешкімнен артық білмесе кем білмейді. Қазақ елі тәуелсіздік жариялағаннан бері ширек ғасырдан астам уақытта экономикалық, мәдени және саяси салаларда асқаралы асулардан асып толағай табыстарға қол жеткізді. Қандай кездесу болмасын, ресми, бейресми болсын, телефон арқылы сөйлесін, не жасаса да елбасы, президентіміз осы елдің қамы, еліміздің одан әрі қалай дамытамыз, қандай жұмыс жасауымыз керек. Бүкіл осы проектлер, жобалары, елдің дамуы. Барлығын алып келгенде халыққа жұмыс беру. Осы барлық істеп жатқан жұмысының түп деген негізі халыққа жұмыс істеу ғой. Ол завод, фабрика деген ол өндіріс. Соның бәрін не үшін жасап отырмыз? Халық жұмыс алса, сол жерден өзінің жалақысын алса, бала шағасын асыраса, мемлекетті қолдаса, салығыменен, басқасыменен. Мәселе сонда. Әрине, орасан жетістікке жетуде қазақ халқының ынтымағы, еңбекқорлығы және сауаттылығы сынды ерекшеліктердің рөлі зор болғанымен, сол ерекшеліктерді дұрыс бағытпен бағдарға бастайтын сарабдал саясаткер, теңдессіз көшбасшының көреген бастамаларының да ықпалы аса маңызды рөл атқарғаны ақиқат. Әрі ел басында еңбекқор ері болмаса, елдің бүгінгі абыройлы белестерге шығуы екіталай еді. Біздің қазіргі жеткен жетістіктеріміз тек осы еңбекқорлығымыздың арқасында. Бірінші кезекте елбасының энергиясын, елбасының еңбекқорлығын арқасында. Екіншісі, еліміз, бәріміз жұмылып, бірге ынтымақты сақтап, ұлтаралық келісімді сақтап, бәріміз бірге жұмылып, жұмыс деген арқасында, елбасының бәрімізге тірек болып, жұмыс деген арқасында деп айтуға болады деп ойлаймын. Қазақстанды халықаралық қоғамдастықтың беделді мүшесіне айналдырған және әлемдік бейбітшілікке сыртқы саясаттағы іс-шаралармен зор үлесін қосып келе жатқан елбасы Нұрсұлтан Назарбаев еуразиялық құрлықтан шыққан көрнекті көшбасшы. Елі қостап, елбасы бастап дүниежүзілік тарихқа өзінің қолтаңбасын әлдеқашан қалдырды. Я поражаюсь его энергией. Мен президенттің жұмыс кестесіне және оның энергиясына қатты таң қалдым. Оның үстіне осындай биліктің басында отыратын адамның бір күнде бір-біріне ұқсамайтын бірнеше мәселелерге лезде бейімделетіні қайран қалдырды. Бір кездесуден кейін екінші кездесуде болатын мәселелерге өте қанық, жан-жақты әрі терең біліп отыратындығы таң қалдырды. Туған елінің мерейін үстем, абыройын асқақ ету елбасының асыл мұраты. Ал арман мұратқа жету ерен еңбекпен ерекше қажыр қайратты талап етеді. Мәңгілік ел мұратын жанына жалау еткен жасампаз көшбасшының көксегені елінің көркейіп, халқының көгергені. Біз осындай асыл ниетпен жасалған президенттің жұмыс сапарындағы бір суреттің тарихына үңілгендегі алған әсерді кестеледік. Қазір озық 30 елге ұмтылған елдің өркениет көшіндегі көші түзу, көш бастаған ері еңселі. Бұл тәуелсіздік жемісі. Тәуелсіздікке жету жолында тәуелсіз сана мен рух бостандығын халқына сыйлап үлгерген қазақта елдің көреген көшбасшысының төккен тері ерен еңбегінің мәуесі екені айдан анық.